Құрметті көрермендер, әдеттегідей сіздермен бірге үш сұрақ бағдарламасы. Бүгінгі бағдарлама қонағы Қазақстан Республикасы ғылым және жоғарғы білім министрі Нұрбек Саясат мырза. Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Өзіңіз жаңадан құрылған жаңа министрліктің алғашқы министр ретінде студиямызға алғаш келіп тұрсыз. Жалпы көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Енді біздің қазір үлкен қабылдау комиссиямыз болып отыр. Қарқын жұмыс істедеміз. Сондықтан сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Жұмыс қызу дейсіз ғой. Өте қызу. Онда сұрақты ішке кіріп жалғастырсақ. Рахмет. Саясат Нұрбекұлы, алғашқы сауал. Министрлік қалай құрылды? Өзіңіз осы министрлікке қалай келдіңіз? Біріншіден, бұл әңгіме, яғни министр, білім және ғылым министрлікті екіге бөлу бір 2-3 жылдай талқыланды. Балабақшасы бар, орта білім, техникалық білім, жоғары білім, білімге ғылым мәселелері. Халықаралық практикада да бірнеше осындай үлгілер бар. Өзбекстанның өзінде, біздің көршімізде 3 министрлік, мектепке дейін, білім министрлік және жоғары министрлік бөлік. 2018 жылы Ресей Федерациясы екіге бөлді, жоғары білім және ағарту министрлігі деп. Сондықтан президент сол бүкіл ұсыныстарды, сарапшылардың пікірлерін тыңдап, осындай шешім қабылдады. Өткен айдың басында сосын өзімді шақырып, осы жоғары білім және ғылым министрлігі құрылыватыр. Өзіңіздің тәжірибеңізде және де осы жоғары білімге деген ұсыныстарыңыз маған ұнап жүр. Неге десеңіз, білесіздер, өздеріңізге мәлім, мен ұлттық кеңестің мүшесі болдым. Президенттің жанында 2019 жылдан тағайындалғаннан, сайланғаннан кейін президенттің жанында болып, бір 2-3 мәрте кездесіп, өзімнің пікірлерімді бөліскен болатынмын. Әсіресе кадр даярлау, жоғары білім, ғылымның қолданбалы ғылымның дамуына. Сондықтан президент осындай ұсыныс жасады маған, мен енді бірдей келістім. Неге десеңіз, қазіргі таңда президенттің жаңа Қазақстан видениясын қолдауымыз керек. Бісміллә деп осы жұмысымызды бастадық. Сол бісміллә деп енді жұмысымызды жоғарыда жалғастырсақ. Мархабат. Қазір министрлікте қанша адам бар құрамда? Қазіргі таңда ескі білім және ғылым министрлігіне 99 адамды бөліп алып жатырмыз. Бірақ әрине бұл жеткіліксіз. Сондықтан біз қазір премьер-министрдің қолдауымен, экономика министрінің қолдауымен 310 штаттық бірліктерді алып жатырмыз. Бұл жұмыс жалғасады. Осы жылдың соңына дейін алла жазса біз сол 200-250 адамға шығамыз. Оо, керемет екен. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, бір құрылымды, бір жалпы осыған дейін жұмыс атқарып келген үлкен министрлікті екіге бөліп, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы тарапынан үлкен іс атқарылды. Өзіңізді қабылдаған кезде мемлекет басшысы мен әңгіме қалай өрбіді, сол жөнінде бір тоқталып өтсек. Енді әңгіме өте жақсы болды. Президентіміз жақсы, сондай көтеріңкі бір көңіл күймен отырған. Бірақ жауапкершілік өте ауыр екенін айтып кетті. Мынандай бір енді есімде қалған негізгі ой, саясат, сіз жаңа Қазақстанның жаңа министрі болып тағайындалып жатырсыздар. Сондықтан жауапкершілік сіздің иығыңызда болады. Жүйелі проблемалар жиналып қалды. Ғылымның өкінішке орай қазіргі мәртебесі, бұрынғы ғалымның қоғамдағы орны, мәртебесі, лауазымы, атағы мүлдем түсіп қалды. Сондықтан мына ғалымның профессордың қоғамдағы ролі, мәртебесін көтеруге аса мән беріңіз деп осындай өзінің тапсырмаларын берді президент. Және де кадр даярлау мәселелері қазіргі таңда жаңа Қазақстанның негізгі фундаменті, негізгі басымдылық бағыты болғанын айтып кетті. Сондықтан мен сол жауапкершілікті түсініп, әрине рахметімді айтып, алғысымды айтып, президенттің қолдауын сұрадым. Неге десеңіз, шын мәнінде де қазіргі таңда бұл жаңа жүйелі реформаларды бастауда оңай болмас. Оның үстіне мемлекет басшысы өзі құрған алғашқы министрлік, өзі тағайындалған жаңа министр сол жағынан. Содан екі есе жауапкершілік қазір біздің иығымызда. Тарихқа шегінші жасасақ, 11 маусым күні сізді бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары президенттің жарлығымен Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрі етіп тағайындалды. Осыдан кейінгі өміріңіз қалай өрбіді? Өмір қатты өзгерді. Неге десеңіз, енді күнде таңертеңнен кешке дейін демалыс күндерісіз біз жұмыста ұйықтаймыз қазір. Жаңа министрлік немесе жаңа бір мекеме құрудың үш форматы бар екен. Бірінші форматы ол
істеп тұрған министрлікке министрлік басшылығы ауысқанда аппарат дайын, сіз ана атты мініп алып, былай қарасаңыз, жорығыңызды жалғастыра бересіз. Екінші формат ол жаңадан мүлдем министрлік мекеме құру, бірақ ең қиыны солардың ішінде үшінші формат екен, ол жаңа министрлікті құру және ескісінен бөлініп кету. Сондықтан әрине енді оңай емес. Ғылым және жоғарғы білім министрлігі. Осы кезде өзіңіз ғылым бойынша ғалымдарды, жоғары білім бойынша студенттерді негізге алып отырсыз. Бұның мақсаты неде? Біріншіден енді қазіргі таңда өкінішке орай экономикалық дамуымызда, нақты өндірістік бағыттарда ғылымның, біздің ғылыми зерттеу институттарының және жоғары оқу орындарының тікелей үлесі өкінішке орай жоғары емес. Яғни жалпы кадрлық даярлау моделіміз қазіргі таңда еңбек нарығының талаптарымен ұштастырылмаған үйлеспеушіліктер бар. Есіңізде болса, 2019 жылы мен мына ұлттық кеңестің құрамына шақырылғанда кіргенде тұңғыш отырысы, бірінші отырысы маған бірінші сөз берді, дәл осы мәселеден бастаған қозғаған. Сосын 2019 жылы біз жаңа мамандықтар атласы деген жобасын бастадық. Бұл президенттің жарлығымен шыққан жоба. Оның негізгі мақсаты осы бірінші мәселені шешу. Осы жобаның арқасында қазіргі таңда біз үлкен мықты реформаға дайынбыз. Яғни бірінші үлкен қазіргі басымдық бағытымыз жоғары білімге қатысты ол мемлекеттік тапсырыс моделін сәл өзгерту. Мысал келтірейін, біз биыл 88 мыңнан астам грант бөлдік. Ол былтырмен салыстырғанда 16%-ға өсті мемлекеттік тапсырыс. Келесі жылы тағы да өседі бір 5-10%-ға. Бір жағынан демографиялық толқын келе жатыр. Екі өткен жылдың ішінде 1 миллионға жуық бала дүниеге келді. Қуантатын мәселе. Бірақ еңбек нарығы мұндай үлкен демографиялық жарылысқа дайын емес. 2004-5 жылдың ішінде біздің еңбек күшіміз 9-10 миллионнан 12,5 миллионға өсіп кетеді. Еңбек нарығына мыңдаған миллиондаған жастар шығады. Еңбек нарығы өкінішке орай толыққанды дайын емес осыған. Біздің жоғары оқу орындары да дайын емес толыққанды. Яғни біздің қазіргі еңбек нарығына керекті жаңа мамандықтар, жаңа талаптар академиялық дүние өкінішке орай толыққанды жүзге асырылмайды. Сондықтан еңбек нарығы, мемлекеттік тапсырыс, оқу бағдарламалары бір араға келіп, бір жаңа модельмен жұмыс істеу керек. Осы біздің бірінші үлкен басымдық бағытымыз болады. Ал ғылымға келетін болсақ, өкінішке орай қазіргі таңда ғылымның негізгі проблемасы қазақстандық отандық ғылымның ол біздің ғылыми зерттеулеріміз мына бірнеше жүзден астам ғылыми зерттеу орталықтарымыз және институттарымыз жоғары оқу орындарының негізделген технопарк пен ғылыми зерттеулер өнеркәсіп өндіріс нақты компаниялардың талаптарымен өндірістік процестермен ұштастырылмаған. Яғни ғылым өз бетімен, өндіріс өз бетімен, экономика өз бетімен. Сондықтан да ғылымда да, ғылым саласында да біздің негізгі мақсатымыз қазіргі таңда осы екі дүниені ұштастыру. Енді мынандай бір қарапайым сұрақ сұраса біздің отандастарымыздан, қазақстандық ғылымға сенесіз бе? Өкінішке орай сенім жоқ. Өте аз. Сол сенімді біз қайтара білуіміз керек. Ғалымдарды біз жаңа кейіпкерлер ретінде олардың мәртебесін, олардың бейнесін қайтара білуіміз керек. Саясат Нұрбекұлы, өзіңіз жаңа министрлік жоғары лауазымға тағайындалғаннан кейін бірден кабинетте отырмай Нұрсұлтан мен Алматы қалаларындағы жоғарғы оқу орындарын арнайы барып аралап қайттыңыз. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, әлі жаңа ғылым мен білімді ұштастыратын модель керек деп. Жалпы қазіргі таңда осы іргелі оқу орындарын жаңғырту, жалпы білім сапасын көтеруге байланысты қандай да бір өзгешеліктер бола ма болашақта? Әрине. Ең бастысы қазіргі таңда бізде жоғары оқу орындарын зерттеу және қолданбалы зерттеу орталықтарына айналдыру. Неге десеңіз, мына қарапайым адам өзінің тәжірибесінен алғанда мектепте 11 жыл оқиды, ол педагогикалық модель. Ал университетке келгенде негізінде университеттер педагогикалық модельмен жұмыс істемеу керек, олар зерттеу моделімен жұмыс істеу керек. Яғни оқушыны енді зерттеулерге, ізденіске, критикалық сыни түрден ақпаратты қорытуға,
ақпаратпен жұмыс істеуді үйретуіміз керек. Яғни оны еңбек нарығына дайындауымыз керек. Ал бізде 70-80% университеттерімізде не болады? Оқушы келеді, дәл сол лекция, дәл сол сынып, кім тақтаға шығады, оқытушы келеді, бір кітабынан бір лекциясын оқиды, үй жұмыстар беріледі, қайтып сонда не өзгерді? Сондықтан бұл модель өзгеру керек. Келесі жылдан бастап біз ең мықты жоғары оқу орындарының негізінде арнайы орталықтарын ашып атырмыз. Яғни 120 жоғары оқу орынды бір сәтте, бір жылда көшіруге қиынға түседі. Ондай ресурстарымыз жоқ. Бірақ біз пилоттық әр өңірде, мысалы бізде оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыста 2-3 білім ошақтарынан бастап, сол зерттеу моделіне көшіруге бастаймыз. Яғни мазмұны, әдістемесі, білім беру методологиясы, моделі өзгеріп, енді жоғары оқу орындар қолданбалы ғылыммен айналысатын университеттерге моделіне көшіруіміз керек. 6 мықты университеттің, өңірлік университеттің негізінде біз технопарктарды ашатын боламыз. Келесі жылдан бастап дайындық жұмыстарымыз басталып кетті. Яғни сол жоғары оқу орында білім берген профессорлар, оқып жүрген магистранттар, PhD докторанттар, бакалаврлар өздері күнделікті өмірлерінде енді тек қана білім алмай, зерттеумен айналысу керек. Технопарк арқылы сол зерттеулерді қолданбалы бір өнімдер, патент арқылы қолданбалы зерттеулерге айналдырып, жергілікті бизнес, жергілікті өнеркәсіп, жергілікті өндіріс ошақтарының күнделікті өндірістік технологиялық проблемаларды, мәселелерді шешуге бағытталу керек. Осы үлкен бағыттан бастаймыз. Яғни ізденіс келе жатыр дейсіз ғой. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, осы қазіргі таңда 88 мың грант бөлініп жатыр. Жалпы осы гранттардың басым бөлігі қандай мамандықтарға, қандай салаларға негізделетін болады? Биылғы жылдың ерекшелігі 55%-дан астам, 60%-ға жуық бөлінген гранттар жаратылыстану, инженерлік, ақпараттық технологиялар, яғни техникалық мамандықтарға бөлінеді. Мемлекет басшысының нақты тапсырмалары бар, білесіздер, Қазақстан техникалық, технологиялық ұлтқа айналу керек. Басымдылық техникалық, инженерлік мамандықтарға берілу керек. Саясат мырза, жалпы осыған дейін өзіңізді мотиватор, мәжіліс депутаты, министр ретінде танимыз, бұдан өзге өзіңізді 8 тіл білетін полиглот ретінде де танымалсыз. Жалпы қазір енді 8 тілді былай қойғанда бір тілді үйренуге ауырсынатын адамдар бар. Жалпы осының түбіне де, жалпы тіл үйренуге деген машықты қалай басталады? Кішкентай кезімнен ауырып қалдым, бірінші сыныпта қатты ауырып қалып, бір 3-4 жыл мен емделгем. Сонда мына Кавказ, Крым, басқа елдерге, Украинаға барып емделіп, бірнеше мен тілге сондай қызығушылығымды сол кезде әу бастан кішкентай кезімнен өзім таптым. Тілдер тез ілініп кетіп, тез үйреніп кетуге сондай бір дарыным бар, Алла Тағала берген. Сосын білесіздер, бізде 90-шы жылдардың басында қазақ-түрік лицейлері ашылды. Семей қаласында да менің туған қаламда ашылды. Сол 94-ші жылы бірінші ашылғанда, 95-ші жылы мен түстім. Түрік тілі, ағылшын тілі сол жерде үйренуге бастадым. Сосын мен енді шетелде көп оқыдым. Италияда магистратурамды тәмамдадым. Жапония, Токио қаласында оқыдым. Голландияда, Сингапур, ақшта. Сондықтан оқыған жерлерде сол өзімнің Алла Тағала берілген дарынды толыққанды қолданып, сол тілдерді үйренуге бастадым. Қазір бұл тілдер маған қалай көмектеспек министрлік лауазымында? Біріншіден мен қазір елшілермен кездесуге бастадым. Неге десеңіз, біздің стратегиямыздың тағы да бір басымдық бағыты ол Қазақстанның жоғары білім кеңістігін ашу. Президенттің тапсырмасы бар, 25-ші жылдың соңына дейін 5 шетелдік университеттің өкілдігін немесе толыққанды кампустарын ашу Қазақстанда. Биылдың өзінде біз 3 шетелдік университеттің кампустарын ашып жатырмыз. Ол Аризона университеті, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік мемлекеттік Қазақстан университетімен бірігіп, екі жақты бағдарлама болады. Ағылшын тілінде конкурс басталып кетті. Сондықтан біздің көрермендерімізге де үлкен сонда үндеу, тапсырыңыздар, 500 грант биыл бөліп отырмыз. Мықты жақсы ағылшын тіліндегі бағдарлама, ауыл шаруашылық, инженерлік, техникалық бір 13 бағдарламаны бастап жатырмыз. Сондықтан енді біздің жоғары оқу орындарының басшылары,
tek qana bir-birimen bәсекелеспей, үлкен халықаралық бәсекеге дайын болу керек. 3-5 жылдың ішінде жалпы жоғары білім түбегейлі ауысады Қазақстанда. Қазақстаннан шықпай-ақ шетелдік университетке тапсыруға болады. Біз бұл бастаманы енді бір кемінде бір 5-7 жылдай қолдаймыз. Бұл бәсекені тудыру үшін, нарықты қалыптастыру үшін өзімнің сол халықаралық тәжірибемді қолданып, сіз айтып кеткендей тілдерімді қолданып, тікелей шығып мықты-мықты университеттерді тартуға мен күшімді салам. Жақсы, Саясат Мырза, аз ғана уақыт ішінде ауқымды жоспарлармен бөлістіңіз. Жаңа құрылып атқан жаңа министрлік ретінде өзіңізге алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Біз әрқашанда қолдау көрсетуге дайынбыз. Көп рахмет. Сізге рахмет.